Залдарыңыз, міне, әп әдемі люстрасымен, жаңа кілем, жаңа дастархан, бәрі де сіздер үшін. Кондиционер бар, құдай қаласа. Иә, иә. Жазда Ал салқындатып енді қоясыздар. Енді дәм татайық бәріміз. Ал бұйыртса, міне, енді дастарханға, кәні, бісміллә деп бастаңыздар, өздеріңіз отырыңыздар. Барлық қиындық. Үй өте қашан. Алла мына қазақ елі, Алла қазақ еліне, бүкіл мұсылман баласына, Алла сосын Қарекет қорына үлкен үлкен рахмет. Алла мені шеті жоқ қиындықтан сүйреп шығарды. Алла, Алла Қарекет қорына, Алла 7000-ші үйді беру бұйыртсын. Алла, әмин, Алла, әмин. 7000-ші үйді мен сияқты мұқтажға беру. Алла істері, бастаған істері, Алла оңынан ту. Алла барлық уақытта ай оңынан тусын. Алла, әмин, әмин. Ал әдемі, әдемі осындай қуаныштың күлкісімен біз сіздермен қоштасамыз. Ешқашан уайымдамаңыздар, бәрі жақсы болады. Қоштаспаймыз, аманшылықта кездесейік. Құрметті қазақ елі, баршаңызға көп көп рахмет. Рахмет, Жақсылықта рахмет. жасайық.